өтінішін білдірді. Мен бұл өтінішті қабылдадым. Мен парламент мәжілісіндегі саяси партиялардың фракция жетекшілерімен ақылдастым. Енді Конституцияның 44-ші бабына сәйкес Қазақстан Республикасы премьер-министрі лауазымына тағайындауға келісім беру үшін Әлихан Асханұлы Смайыловтың кандидатурасын парламент мәжілісінің қарауына ұсынамын. Ол тәжірибелі маман, еңбекқор мемлекеттік қызметші, статистика жөніндегі агенттіктің төрағасы, президенттің көмекшісі, қаржы министрі, премьер-министрдің бірінші орынбасары болды. Қазақстан экономикасының болашағы туралы көзқарасы дұрыс, нақты жоспары бар. Әлихан Асханұлы үкіметтің жұмысын өте жақсы біледі, өзіне жүктелген міндеттерді абыроймен атқарады деп сенемін. Енді құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, құрметті депутаттар, енді бүгінгі сұрақтар қарау үшін баршаңызды тіркеуден өтулеріңізді сұраймын. Тіркеу режимі қосылсын. Жұмысымызды бастау үшін қажетті кворум бар, мәжілістің жалпы отырысын ашықтап жариялаймын. Құрметті депутаттар, бүгінгі біздің мәжілістің отырысына бейнеконференция арқылы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев қатысып отыр. Сонымен қатар президент әкімшілігінің басшылығы республика президентіне тікелей бағынатын және есеп беретін мемлекеттік органдардың басшылары, премьер-министрдің, оның орынбасарларының, министрлердің міндетін атқарушылар, облыстардың және Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының әкімдері қатысып отыр. Құрметті әріптестер, Конституциямыздың 44-ші бабының 3-ші тармақшасына сәйкес мемлекет басшысы премьер-министрдің кандидатурасы бойынша мәжілістегі саяси партиялар фракциялармен консультация өткізді. Енді президент премьер-министрді тағайындауға палатаның келісім алу үшін тиісті ұсыныс мәжіліске енгізілді. Ол туралы жаңа ғана Қасым-Жомарт Кемелұлы бізге ұсынысты енгізді. Сондықтан бүгінгі күн тәртібіне бір ғана сұрақ ұсынылып отыр. Ол Қазақстан Республикасының президентіне Қазақстан Республикасының премьер-министрін тағайындауға келісім беру туралы. Қарсылықтарыңыз жоқ болса, онда осы күн тәртібі бойынша дауыс берулеріңізді сұраймын. Дауыс беру режимі қосылсын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Күн тәртібі бекітілді. Құрметті әріптестер, жаңа ғана Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Смайылов Әлихан Асханұлы кандидатурасын ұсынды мәжіліске. Сондықтан Қазақстан Республикасының премьер-министрі қызметіне кандидат Смайылов Әлихан Асханұлы біздің отырысымызға бейне конференция арқылы қатысып отыр. Әлихан Асханұлы Смайылов мырзаға сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ. Сұрақтарыңыз жоқ болса, онда құрметті әріптестер, мәжіліс регламентіне сәйкес ұсынылған кандидатураны талқылауға көшеміз. Талқылауға қатысатын депутаттар бар ма? Бар. Сөз Нұр Отан партиясы фракцияның мүшесі депутат Ерман Мұхтар Тілдәбекұлына беріледі. Рахмет. Аса құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, құрметті депутаттар. Бүгін біз аса маңызды мәселені қарау үшін жиналып отырмыз. Қаңтардың соңғы 10 күн ішінде Қазақстан ауқымды және қиын жағдайды бастан өткерді. Бұл тәуелсіздіктің 30 жылдық тарихында болған ең ауыр оқиға. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, дағдарыстың алғашқы күндерінен бастап мәжіліс депутаттары сіздің конституциялық тәртіпті қалпына келтіру,
еліміздің тәуелсіздігін сақтап қалу жөніндегі батыл шешімдеріңізді толық қолдады. Ақтау мен Жаңаөзенде халықпен кездесті. Бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желілерде көптеген сұхбат берді. Гуманитарлық акциялар ұйымдастырды. Дәл қазір мәжіліс сіздің тапсырмаларыңызды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз ету үшін нақты жұмыс жасауда. Құрметті әріптестер, мемлекет басшысы өзінің конституциялық өкілеттіктері негізінде мәжіліс келісіміне премьер-министр қызметіне Әлихан Асханұлы Смайыловтың кандидатурасын ұсынды. Қалыптасқан күрделі жағдайда бұл өте дұрыс шешім. Әлихан Асханұлының мемлекеттік және саяси қызметте мол тәжірибесі бар. Ол үкімет пен президент әкімшілігінде жауапты лауазымдарды атқарды. Қаржылық, экономикалық, өңірлік мәселелерді терең меңгерген. Мәжіліс депутаттары маңызды заңдарды талқылау мен қабылдау кезінде оның парламентпен тиімді өзара іс-қимыл жасаған жақсы біледі. Әсіресе 3 жылдық бюджетті қабылдау жұмысын атап өту қажет. Онда депутаттар мен үкімет мүшелері мемлекет басшысының барлық тапсырмаларын ескерген болатын. Премьер-министрдің бірінші орынбасары болып, үкімет қызметінің басым бағыттарын басқарды. Қазақстан президентінің қоғамдық саяси және әлеуметтік экономикалық тұрақтандыру мәселелерін шешуге қатысты тапсырмаларын іске асыруға белсенді түрде кірісті. Құрметті депутаттар, ағымдағы кездің өзектілігін назарға ала отырып, Нұр Отан партиясының фракциясы Қазақстан Республикасының премьер-министрін тағайындау үшін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев енгізген Әлихан Смайыловтың кандидатурасын қолдайды. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Сөз Ақ Жол партиясы фракцияның жетекшісі депутат Перуашев Азат Тұрлыбекұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, уважаемые депутаты. Прежде всего, хотел бы поддержать выступление нашего коллеги из фракции Нур Отан, депутата Ермана. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, именно ваша твердость и решительность в защите конституционного строя позволила мобилизовать государство и общество, преодолеть угрозу самому существованию Казахстана. А с сегодняшним вашим решением общество связывает самые серьезные надежды на новую парадигму развития, включая и социальные, и экономические, и политические реформы. Доверяем вашему выбору и считаем, что кандидатура Алихана Асхановича Смаилова имеет все нужные данные для этого. Не все об этом знают, но когда депутаты 6-го созыва Мажилиса в этом же зале поднимали вопрос усиления ответственности чиновников за неэффективное использование бюджета, Алихан Асханович, будучи министром финансов, поддержал требования депутатов вопреки возражениям тогдашнего премьер-министра. Сегодня, когда в обществе абсолютно справедливо ставятся проблемы социального разрыва и коррупции, демонополизации и деофшоризации экономики, такая принципиальность, наверное, главный критерий для госслужащих. Тем более, что активно обсуждаются и вопросы парламентского контроля за бюджетами национальных компаний, баланс компетенций правительства и парламента и многое другое. Надеемся, что все эти накопившиеся вопросы получат свое разрешение в интересах укрепления государства и роста благосостояния людей. Қадірлі Қасым-Жомарт Кемелұлы, құрметті депутаттар, кемедегінің жаны бір. Кеше ғана аза тұту күні партиямыз атынан осы лаңкестіктің құрбаны болған құқық қорғау қызметкерлердің және бейбіт адамдардың туған туыстарына ауыр сезіммен көңіл айттық. Осы сынақта көрсеткен ерлігі үшін бүкіл елімізге және ел қорғаушыларға тағы да біздің шексіз алғысымызды білдіргім келеді. Сын сағатта өзін мықты жетекші, қайсар мінезді басшы екенін көрсеткен президент Тоқаевтың қасында бірігіп, партияға, жүзге, этносқа бөлінбей, бүкіл елімізді алаш армандаған тәуелсіз мемлекетімізді қолдау мен қорғауға шақырамыз. Одан артық байлық жоқ, осыдан биік міндет те жоқ. Осы орайда Ақ Жол фракциясы Алихан Смаиловтың кандидатурасын қолдайды және өз тарабынан президент берген тапсырмаларды атқаруға барынша қолдау көрсетуге даяр. Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет. Сөз Нұр Отан партиясы фракциясының мүшесі депутат Рау Альберт Павловичке беріледі. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, уважаемые коллеги, впервые за нашу 30-летнюю историю формирование правительства проходит в такой крайне непростой ситуации. За эти годы мы научились преодолевать тяжелые экономические кризисы, но произошедшие события, целью которых была дестабилизация обстановки в стране, госпереворот – это испытание совершенно иного рода.
Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, ваше обращение к нации, принятые решения переломили ход событий. Все здоровые силы общества, их большинство, объединились вокруг законно избранного президента. Ваших действий, направленных на сохранение целостности и независимости государства против сил международного терроризма. Прежде всего, перед новым составом правительства стоит сложная задача по нормализации всех сфер жизнедеятельности. Необходимо оперативно и качественно выполнить поручения главы государства по преодолению последствий происшедшего. Из приоритетных задач, поставленных президентом, нам необходимо к 2025 году удвоить несырьевой экспорт. Это потребует колоссальных усилий, прежде всего, по увеличению производства конкурентоспособных товаров и услуг, продвижению их на внешние рынки, а значит, необходима ускоренная диверсификация экономики. Выполнение поручения президента решить к 2025 году проблему полного обеспечения сельского населения качественной питьевой водой требует увеличения финансирования. Кроме того, правительству на постоянной основе необходимо работать над преодолением диспропорций в региональном развитии, ответственно подойти к поручению президента по решению проблем моногородов. В период пандемии увеличился разрыв в доходах богатых и бедных слоев населения. Это мировая тенденция. Но правительству необходимо решать эту проблему с учетом наших реалий, прежде всего за счет увеличения занятости населения. Нанесен серьезный урон инвестиционному климату. Нам необходимо вернуть доверие инвесторов к нашей стране, которая всегда была оплотом стабильности. Для решения такого широкого спектра проблем и задач требуется руководитель правительства соответствующего уровня. Считаю, что Алихан Асханович Смаилов, представленный главой государства на пост премьер-министра, обладает необходимым опытом и знаниями. Мы его знаем достаточно давно, прежде всего, как государственника, специалиста с глубоким знанием всех сфер экономики и социальной сферы. Поддерживаю представленную кандидатуру Смаилова Алихана Асхановича и прошу коллег также ее поддержать. Наша сила в единстве. Благодарю за внимание. Спасибо. Сөз Қазақстан Халық партиясы фракцияның жетекшісі депутат Қоңыров Айқын Ойратұлына беріледі. Рахмет, құрметті Нұрлан Зайроллаұлы, аса қадірлі Қасым-Жомарт Кемелұлы. Атап өткендей соңғы қайғылы оқиғалар жүйелі реформаның қажет екенін көрсетті. Сіз саясаттағы, экономикадағы және әлеуметтік саладағы реформалау жоспары туралы мәлімдедіңіз. Қазақстан Халық партиясы фракциясы сізді толығымен қолдайды. Жаңа үкімет бұл уақыт талабы. Бұл шешім үкіметтің жұмысын жандандыруға мүмкіндік береді. Біз Қазақстан министрлер кабинетінің басыншы лауазымында Алихан Асханұлы ел экономикасын дамыту мен әлеуметтік саланы нығайту жөніндегі тапсырмаларды орындау үшін бар күш жігерін салатынына сенімдіміз. Біз оны тәжірибелі маман, белсенді өмірлік ұстанымы бар азамат ретінде танимыз. Қазақстан Халық партиясы фракциясының мүшелері барлық әріптестерімізбен бірге заң жобалар жедел қабылдау үшін жүйелі жұмыс атқарады. Бұл заңдар мемлекетке стратегиялық жоспарларды сіздің Қазақстан халқына арнаған жолдауыңызды жүзеге сәтті асыру үшін қажет. Аса құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, мақсатқа қол жеткізу үшін біз бүгін Қазақстан Республикасының премьер-министрі лауазымына Алихан Асханұлына сіз ұсынған кандидатурасына дауыс береміз. Және үкіметінің жаңа құрамына тәуелсіз, тұрақты Қазақстанды одан әрі дамытуға жәрдемдесуге дайынбыз. Назарыңызға көп рахмет. Рахмет. Сөз Қазақстан Халқы Ассамблеясы депутаттың тобының мүшесі депутат Дементьева Наталья Григорьевнаға беріледі. Рахмет. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, уважаемые коллеги, мы, депутаты, избранные Ассамблеей народа Казахстана, поддерживаем кандидатуру Алихана Асхановича, предложенную главой государства на пост премьер-министра Республики Казахстан. Сегодня в условиях нынешних реалий нам прежде всего необходимо сохранить мир, единство народа Казахстана, спокойствие в нашей стране.
сплотиться вокруг нашего президента и поддержать его решения и инициативы. Уверены, что это позволит нам быстрее вернуться к прежней жизни, став вместе с тем сильнее и сплоченнее. Алихан Асханович хорошо известен нам своими профессиональными качествами, ответственным отношением к решению поставленных задач. Алихан Асханұлының мемлекеттік қызметтегі тәжірибесі, жоғары кәсібилігі мен азаматтық ұстанымы алдағы уақытта да мемлекет басшысы қойған міндеттерді табысты шешуге септігін тигізетініне кәміл сенеміз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет. Құрметті әріптестер, тағы талқылауға қатысатын сөз сөйлейтін депутаттар бар ма? Жоқ. Онда құрметті әріптестер, дауыс беру рәсіміне көшейік. Құрметті депутаттар, Қазақстан Республикасының президентіне, Қазақстан Республикасының премьер-министрі етіп, Алихан Асханұлы Смайыловты тағайындауға келісім берілсін деген қаулының жобасы дауысқа қойылады. Дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Қатысып отырған 89 депутат, жақтағандар 89. Шешім қабылданды, қаулы қабылданды. Сөз Смайылов Алихан Асханұлына беріледі. Құрметті президент мырза, құрметті депутаттар, маған үлкен сенім артқандарыңыз үшін алғысымды айтамын. Бұл мен үшін зор жауапкершілік. Қазіргі кезде мемлекет басшысының жетекшілігімен елдің егемендігі мен ұлттық қауіпсіздігін, бейбітшілік пен келісімді нығайтуға, халық үніне құлақ асатын мемлекет құруға бағытталған өзгерістер жүзеге асып жатыр. Азаматтардың заңды талаптары ескеріліп, іске асырылатын болады. Қасым-Жомарт Кемелұлы, елдегі әлеуметтік экономикалық жағдайды тұрақтандыру, халықтың тұрмысын жақсарту бойынша тапсырмаларыңыз үкімет үшін басым міндеттер болады. Үкімет президенттің жолдауларын, бастап жатқан реформаларын және тапсырмаларын, стратегиялық және бағдарламалық құжаттарды іске асыру жұмыстарын жүргізетін болады. Тиімді макроэкономикалық саясатты іске асыру, жаһандық өзгерістердің әсеріне ұшыраған инфляцияны біртіндеп төмендету және макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету маңызды міндеттердің болып табылады. Экономикалық өсуді орта мерзімді уақытта 5% деңгейіне жеткізу үшін тиісті жұмыстар атқарылады. Ұлттық инновациялық, индустриялық және инфрақұрылымдық жобаларға отандық және шетелдік инвесторларды тарту үшін елдің инвестициялық тартымдылығын арттыру саясаты жалғастырылатын болады. Бизнес климатты жақсарту және кәсіпкерлікті дамыту, халықтың жұмыспен қамту мен жалақыларды көтеру жөніндегі кешенді шаралар азаматтардың нақты табысының өсуіне ықпал етеді. Үкімет жұмысының басты мақсаты халықтың әл-ауқатын арттыру. Сондықтан мемлекет бюджет тиісті шараларға көзделетін болады. Алдымызда әлі коронавирус пандемиясын еңсеру міндеті тұр. Халықты вакциналау және ревакциналау жұмыстары жалғасады. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, құрметті депутаттар, үкіметтің алдына қойылатын міндеттерді шешу үшін барлық керекті шаралар қабылданатын болады. Назарларыңызға рахмет. Рахмет сізге, Алихан Асханұлы. Құрметті әріптестер, сөз Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа беріледі. Рахмет. Ең алдымен жаңа премьер-министрге табыс тілейміз. Жұмысыңыз әрқашанда жемісті болсын. Құрметті төраға, құрметті мәжіліс депутаттары, тәуелсіздік тарихында біз алғаш рет аса күрделі және қатерлі кезеңге тап болдық. Ел басына түскен осындай сынақты қайыспай бір тұтас ел болып еңсере білдік. Енді біз мұндай жағдайға ешқашан жол бермеуіміз қажет. Сондықтан еліміз душар болған ауыр қасіреттің себептерін саралап, оның салдарына нақты баға беру алдымызда тұрған өте маңызды міндет. Өкінішке қарай, бүгінде халық арасында осы оқиғаға байланысты
түрлі қарама қайшы, шындыққа жанаспайтын жалған ақпараттар тарап кеткенін көріп отырмыз. Мұның әрине бірнеше себептері бар. Кейбір азаматтарымыз ахуалды егжей-тегжей білмей тұрып, қате пікірде болса, кейбірі әдейі ақпаратты бұрмалап, жағдайды одан бетер ушықтырады. Бірақ бізге керегі тек ақиқат қана. Сол себепті оқиғаларды мұқият зерттей отырып айтарым. Жыл басынан бері орын алған барлық жағдайлар бір тізбектің тармақтары деуге толық негіз бар. Ашығын айтсақ, бұл бірнеше жыл бойы алдын ала ойластырылған зұлымдықтың көрінісі. Олардың көздегені өздерінің қатыгез пиғылдарын іске асыру болғаны айдан анық. В этом ряду находятся и беспорядки в Жамбылской области, различные провокации на межэтнической почве и другие конфликты. Сплоченность нашего общества методично расшатывали, в том числе посредством акций протеста согласно профессионально разработанным сценариям. Конспиративно шла подготовка конкретных исполнителей радикальных мер. Комитет национальной безопасности, как уполномоченный орган, не смог и не захотел дать четкую оценку этой подрывной работе. Не разглядел критическую угрозу национальной безопасности. Организаторам атаки оставалось найти только повод, который появился бы в любом случае. В качестве инструмента было использовано недовольство населения из-за роста цен на автогаз. Далее события развивались как по спирали. На первом витке произошли митинги в ряде регионов, в частности в Жанаузене. На втором подключились бандиты и мародеры. Далее последовала горячая фаза уже с участием вооруженных террористов, в том числе зарубежных боевиков. После этого стала очевидна их ключевая цель – дезорганизация институтов государственного управления, подрыв конституционного строя, в конечном итоге захват власти. Называя вещи своими именами, я уже заявил вчера об этом на саммите ОДКБ, против нашей страны была развязана террористическая война. Враг показал крайнюю жестокость и готовность пойти на любые шаги. Он сеял страх среди населения, чтобы подавить даже саму мысль о сопротивлении. План атаки на Казахстан включал в себя целый ряд различных аспектов – военный, политический, идеологический, дезинформационный и прочие. Над подготовкой захвата власти работали профессионалы. Коль скоро это была вооруженная агрессия со стороны международного терроризма против нашей страны, то Казахстан юридически обоснованно обратился к своим партнерам по договору о коллективной безопасности с просьбой направить миротворческий контингент. Необходимо понимать, на момент принятия такого решения мы могли полностью утратить контроль над Алма-Атой, который просто был бы отдан на растерзание террористам. Потеряв Алма-Ату, мы потеряли бы столицу, а затем всю страну. В этом суть событий трагических январских дней. С появлением миротворческого контингента в столице мы смогли перебросить отсюда дополнительные части спецназовцев в Алма-Ату и спасти город. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына жеке тоқталғым келеді. Бұған қатысты түрлі қауесеттің әсіресе шетелде тарап жатқан жаңсақ пікірдің алдын алу қажет. Бұл ұйым ұжымдық қауіпсіздік мәселелерімен айналысады. Қазақстан оның толыққанды құрылтайшысының бірі. Осы ұйымның барлық мүшелерінен жасақталған бітімгершілік контингенті Қазақстанға уақытша мерзімге ғана келді. Оған жүктелген міндеттер нақты айқындалған. Бұл стратегиялық нысандарды күзету және ақыл кеңес беріп қолдау көрсету, лаңкестерге қарсы операцияны толығымен Қазақстанның күштік құрылымдары жүзеге асыруда. Шын мәнінде солардың жанкешті іс әрекетінің арқасында төңкеріске жол берілген жоқ. Попытка государственного переворота, покушение на целостность страны провалились. Вместе, как единая нация, мы отстояли Алма-Ату и другие областные центры. В
кратчайшие сроки они будут восстановлены и станут еще краше. Теперь это моя личная обязанность и, естественно, ответственность правительства. Пользуясь настоящей возможностью, хотел бы выразить сочувствие жителям городов, ставших объектами террористической агрессии. Сегодня, когда эти черные дни уже позади, хочу отметить мужество бойцов спецподразделений Министерства внутренних дел в отражении террористической агрессии. Например, в Алма-Ате небольшая группа полицейских 2 ночи подряд отбивала атаки бандитов, пытавшихся захватить здание департамента полиции. В критической ситуации достойно проявили себя и военнослужащие Министерства обороны и службы государственной охраны. Однако не все проявили верность своему долгу. В ряде городов руководители Департамента Комитета национальной безопасности, несмотря на достаточный боевой арсенал, не вступая в бой, покинули служебные здания, оставив там оружие и секретную документацию. Теперь хочу обозначить первые контуры работы, которые нам предстоит выполнить. Первое. Необходимо успешно завершить антитеррористическую операцию. Полностью восстановить правопорядок, чтобы наши граждане могли свободно ходить по улицам городов, поселков и аулов, работать и учиться, не опасаться за своих детей и близких. В целом, острая фаза контртеррористической операции пройдена. Ситуация во всех регионах стабильная. В связи с этим заявляю, что основная миссия миротворческих сил ОДКБ успешно завершена. Через 2 дня начнется поэтапный вывод объединенного миротворческого контингента ОДКБ. Процесс вывода контингента займет не более 10 дней. Второе. Следует найти и наказать всех боевиков и их пособников, причастных к преступлениям против мирных граждан. Критически важно разобраться с теми, кто стоит за террористическими атаками. Другой крайне важный момент. Почему государство проспало наличие спящих ячеек боевиков и деятельность их командного пункта? Почему на территории нашей страны оказалось так много нелегального оружия и спецсредств? Почему не проводилась агентурная работа по выявлению и нейтрализации адептов терроризма? Специальная следственно-оперативная группа должна качественно и в полном объеме выполнить свою работу, раскрыть все причины и детали трагедии. Үшінші мәселе. Қаза болған тәртіп сақшыларының, әскери қызметшілер мен қарапайым азаматтардың отбасына көмек көрсету біздің қасиетті борышымыз. Бұл мәселе менің жіті бақылауымда болады. Тұрғын үймен, оқумен және басқа да қажетті нәрсемен қамтамасыз етеміз. 4-ші мәселе, қысқа мерзім ішінде қираған дүние мүлікті қалпына келтіру керек. Толығымен қалыпты өмірге ораламыз. Қаржы жүйесі мен көлік саласының азық-түлік жеткізу ісінің еш кедергісіз жұмыс істеуін қамтамасыз ету қажет. Тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің тапшылығын, бағаның негізсіз көтерілуін болдырмау маңызды үкімет комиссиясы өз жұмысын бастап кетті. Ол азаматтар мен бизнеске қолдау көрсетеді. Мемлекет қаржылай көмекпен қатар кәсіпкерлерге басқа да қолдау түрлерін ұсынады. Атап айтқанда, несиелер бойынша пайыздық төлемдер, айыппұл мен өсімпұл белгілеу тоқтатыла тұрады. 5-ші мәселе. Еліміздің қауіпсіздігін нығайту және қауіп-қатердің алдын алу үшін шұғыл шараларды жүзеге асыру қажет. Біз сарбаздарды әскери техника мен қару-жарақты қажетті жерге жедел жеткізу үшін әскери көлік авиациясы паркін толықтыру ісін қолға аламыз. Мемлекеттік шекараны нығайтуымыз керек. Көші-қон, соның ішінде ішкі көші-қон саласын тәртіпке келтіретін кез келді. Қару-жарақ айналымын мұқият тексеріп, оны заң тұрғысынан реттеу қажет. Шұғыл түрде қираған ғимараттар мен арнаулы техниканы жөндеп, бейне бақылау жүйесін іске қосып, құқық қорғау органдарының қызметін қалпына келтіру керек. Особо хочу остановиться на такой стратегической задаче,
как кардинальная реорганизация всей системы обеспечения национальной безопасности. Предстоит перестроить работу наших вооруженных сил, правоохранительных структур, органов национальной безопасности, внешней разведки. Все они должны слаженно работать во имя одной цели – максимально эффективной защиты наших граждан, конституционного строя и суверенитета от угроз любого характера и масштаба. Этого требуют коренные интересы нашего государства. Для решения данной задачи необходимо сфокусироваться на следующих приоритетах. Первое. Внести срочные коррективы в реформирование правоохранительной системы. Мы значительно продвинулись в деле создания сервисной модели полиции и модернизации уголовного процесса. Но нужно быть готовыми противостоять тотальным террористическим атакам. Командованию силовых структур незамедлительно приступить к отработке боевых навыков, оснащению эффективными средствами защиты и нападения. Второе. Укрепить количественно и качественно Национальную гвардию. Предстоит сформировать ее новые подразделения в регионах и усилить действующие. Решить вопросы с транспортным и материально-техническим обеспечением. Увеличить численность подразделений специального назначения Министерства внутренних дел и Национальной гвардии. Повысить уровень боеготовности. Дооснастить необходимыми специальными транспортными средствами. Увеличить оплату труда сотрудников спецподразделений всех силовых органов. Третье. Повысить правовую защищенность полицейских. Ужесточить ответственность за нападение на представителей власти и неподчинение законным требованиям. Четвертое. Кардинально повысить боеспособность армии. В кратчайший срок создать командование сил специальных операций. Пятое. Пересмотреть принципы организации и управления пограничной службой. Провести ревизию реформ, которые сместили акцент с войсковой охраны государственной границы на оперативные методы работы. Шестое. Полностью перестроить деятельность сообщества, включая внешнюю, военную, криминальную и финансовую разведку. Седьмое. Обеспечить эффективную координацию между различными силовыми структурами. Актуализировать алгоритмы действий госорганов в кризисных ситуациях, усилить межведомственную координацию. Наладить оперативную и военно-техническую совместимость всех силовых структур. Восьмое. Обеспечить самостоятельность силовых структур при принятии решений. Повысить уровень ответственности их руководителей. Девятое. Реализовать комплекс системных мер по противодействию религиозному экстремизму. Ни в коем случае не допустить его сращивания с криминалом, особенно в учреждениях уголовно-исполнительной системы. В ближайшее время мы проведем заседание Совета Безопасности, на котором рассмотрим конкретные направления реализации всех этих задач. Следует признать, что произошедшие трагические события во многом вызваны серьезными социально-экономическими проблемами и неэффективной, а точнее провальной деятельностью некоторых государственных органов. Произошел заметный отрыв отдельных исполнительных органов от трудных реалий и потребностей граждан. У представителей властных структур сформировалось искаженное представление о жизни людей, их чаяниях и запросах. Обострилась и проблема неравенства. Она усугубляется из года в год, хотя средние показатели доходов населения вроде бы растут, по крайней мере на бумаге. Однако за приличными средними заработками скрывается сильное имущественное расслоение в обществе. Многие насущные проблемы граждан не решены. Обеспечение благополучия и качества жизни – главная задача государства. Эти слова следует перевести в плоскость реальных дел. Доходы всех групп населения должны расти по мере роста экономики. Это непреложная аксиома, которая в нашем случае не работает. Созданная в стране социально-экономическая система показала достаточную эффективность в обеспечении общего роста национального дохода, но при этом является неэффективной в его распределении. И вы это хорошо понимаете и знаете. Ключевыми выгодоприобретателями экономического роста стали финансово-олигархические группы.
Сложившиеся олигополии серьезно ограничили развитие свободного рынка и снизили конкурентоспособность страны. Ең алдымен, еліміздің жаңа экономикалық тұғырын қалыптастыруды мықтап қолға алуға қажет. Экономикалық саясатымыздың мақсаты айқын. Бұл заман талабына сай әлеуметтік бағдары бар нарықтық экономикаға құру және дамыту. Бұл жүйенің өзегінде қоғам алдындағы жауапкершілігін сезіне білетін кәсіпкерлеріміздің ауқымды тобы тұратыны анық. Яғни, бұл өзінің және балаларының тағдырын Қазақстанмен ғана байланыстыратын кәсіпкерлер. Дәл осындай кәсіпкерлер ел болашағы үшін өзіне жауапкершілік алуға дайын. Сол себепті кәсіпкерлікті дамыту үшін жүйелі жұмыс атқару өте маңызды. Мен бизнеске түскен бюрократиялық салмақты айтарлықтай азайтып, оның өсіп өркендеуіне жол ашатын заңға қол қойдым. Үкімет осы заңның әлеуетін нақты іс жүзінде пайдалануы қажет. Много справедливых вопросов вызывает эффективность и доступность мер государственной поддержки. Сложившаяся система ориентирована главным образом на обслуживание крупных структур по принципу «друзьям все, остальным по закону». По сути, данная система еще более усиливает олигополию в экономике. Большие предприятия пользуются особыми привилегиями, подавляя конкуренцию и препятствуя проведению реформ. Например, Банк развития Казахстана, по сути, превратился в личный банк для избранного круга лиц, представляющих финансово-промышленные и строительные группы. Мы знаем всех пофамильно. Пользуясь доступом в высокие кабинеты, они получают привилегированные условия для реализации своих проектов. На эти проекты отвлекаются ресурсы государства, которые могли бы быть использованы для развития именно малого и среднего предпринимательства. Правительству поручается перестроить деятельность Банка развития Казахстана. Остаются непрозрачными, неэффективными и процедуры предоставления мер государственной поддержки. Следует кардинально пересмотреть эти подходы. Это должно быть прозрачные и понятные механизмы. Особое внимание нужно уделить развитию малого и среднего бизнеса в регионах. Әділ бәсекелестік біздің экономика үшін басты талапқа айналуға тиіс. Бүгінде бағаны ымыраласа отырып белгілеу қалыпты нәрсеге айналды. Мемлекеттік және квазимемлекеттік сектордың сатып алу саласында картельді келісімдер жасасу кеңінен тарап кетті. Мысалы, мен былтыр фармацевтика нарығындағы картельді ретке келтіруді тапсырдым. Бірақ кейбіреулер заңнамадағы кемшіліктерді желеу етіп, бұл жұмысты аяқсыз қалдыруға тырысуда. Сондықтан картельді келісімдер жасасты деген күдік болған жағдайда мемлекеттік сатып алуға қатысушыларды тексеруге тыйым салу туралы мораторийдің күшін жоюды тапсырамын. Келесі мәселе, жылдан жылға біздің азаматтарымыз бен кәсіпкерлеріміз жанар жағармай өндіру және оны бөліп тарату жүйесінің ашық болмауынан зардап шегіп келеді. Тіпті жанар жағармай бағасын жарты жыл бойы қолдан реттеуге мәжбүр болып отырмыз. Осы кезеңде бас прокуратура бәсекелестікті қорғау және даму агенттігімен, сондай-ақ энергетика министрлігімен бірлесіп, осы саладағы жұмыстарды ретке келтіруге, оны реформалау үшін кешенді ұсыныстар әзірлеуге тиіс. Егер бұл жұмыс бір жолға қойылмаса, жанар жағармай бағасын реттеу жүйесі сақталады. Келесі мәселе, самұрық қазына қоры қызметінің тиімділігі. Бүгінде бұл қордың активі еліміздің ішкі жалпы өнімінің 60%-на жуықтайды. Яғни, осы ұйымның тиімді қызметі бүкіл экономикамызды өркендетуге тікелей әсер етеді. Қордың Кегок, Қазагаз және Қазақстан темір жолы сияқты инфрақұрылымдық компаниялары экономикамыздың барлық дерлік секторының тиімділігін айқындайды. Осы тұста қор өзінің негізгі міндетін орындап отырма. Яғни,
ұлттық байлықты еселей алдым ма деген орынды сұрақ туындайды. Қомақты жалақы алатын қызметкерлері, директорлар кеңесі немен айналысады? Қызметі өте қымбат консалтинг компанияларын және шетелдік мамандарды жұмысқа тартқаннан пайда бар ма? Самұрық қазына қоры еліміздің стратегиялық активтерін басқару ісінде басты рөл атқарады. Сондықтан үкіметке стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігімен бірлесіп, квази-мемлекеттік секторды түбегейлі реформалау үшін ұсыныстар әзірлеуді тапсырамын. Егер қорды реформалау мүлдем мүмкін болмаса, ондай құрылымның экономикамызда болмағаны жөн. Сохраняются вопросы по прозрачности закупок фонда. Жалобы приходят регулярно. Следует обязательно найти ответы на данные вопросы. В частности, важно сократить основания, позволяющие заключать договоры по государственным закупкам способом из одного источника. Предстоит в целом пересмотреть порядок закупок Самрұқ-Қазына и иных национальных компаний. В прошлом году вышел новый закон о регулируемых закупках. Но большое количество вопросов по-прежнему решается на уровне подзаконных актов и решений самого фонда. Нужно обеспечить согласование правил и процедур Самрұқ-Қазына с Министерством финансов и Агентством по защите и развитию конкуренции. Экономикалық өсім мемлекеттің экономикадағы үлесін азайтумен тығыз байланысты. Бірақ жекешелендіру жүйелі және ашық жүргізіліп жатқан жоқ. Атап айтқанда, бәсекелестік ортаға берілуге тиіс активтерді іріктеу тәсілдері айқындалмаған. Оны шұғыл әзірлеу қажет. Үкіметке бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігімен бірлесіп, тиісті мемлекеттік комиссияның жекешелендіруге қатысты шешімдерінің толық ашық әрі айқын болуын қамтамасыз етуді тапсырамын. Экономиканы әртараптандыру күрделі міндет. Әртараптандыру болмаса, азаматтарымыздың әл ауқатын артырып, тұрақты жұмыс орындарын ашу мүмкін емес. Бұл жұмыстың басты бағыты өңдеу өнеркәсібін дамыту. Дегенмен, ел экономикасындағы өңдеу өнеркәсібінің үлесі айтарлықтай өсті деп айтуға келмейді. Біз әлі күнге дейін бір қатар өнім түрінен импортқа тәуелдіміз. Жыл өткен сайын еліміздің төлем балансында өткір тапшылық байқалды. Алюминийден, мыстан жасалған дайын бұйымдар және машина жасау саласында қажетті жабдықтар әлі күнге дейін шетелден әкелінеді. 2020 жылдың қорытындысы бойынша тек мұнайгаз және тау-кен машина жасау саласының импорты 4 миллиард доллардан асты. 4 миллиард доллардан асты. Әлде еліміздегі кейбір адамдар ахуалдың дәл осындай күйде болуына мүдделі ме? Үкімет бүкіл өнеркәсіп саласына терең талдау жұмысын жүргізуге тиіс. Шикізат қорын, құзыреттері мен экономикалық тиімділікті ескере отырып, бәсекеге қабілетті секторларды анықтау керек. Жүргізілген талдаудың негізінде нақты жобаларды әзірлеп, инвесторларды тарту қажет. Бұл үкіметтің жаңа құрамының алдында тұрған басты міндеттердің бірі. Далее, у предпринимателей и в целом в обществе множество вопросов вызывает деятельность компании, которая называется «Оператор РОП». Дошло до того, что было организовано некое общественное движение против этой частной компании. Я поручаю правительству принять меры по прекращению утилизационного сбора и распоряжения утилизационным сбором оператор РОП. Этим должна заниматься государственная организация, как положено в зарубежных странах. Что касается самих сборов, следует пересмотреть их ставки. Функции государства по утилизации, поддержке автомобильной промышленности и сельхозмашиностроения никто не отменял. Нужно конструктивно обсудить данный вопрос с бизнесом и общественностью. Следует рассмотреть вопрос предоставления покупателям отечественных автомобилей и сельхозтехники ваучеров за счет утилизационного сбора.
Проработайте иные, другие общественно полезные способы использования его средств. Еще один вопрос, который сильно волнует, если не сказать раздражает нашу общественность, и особенно жителей столицы. Это строительство ЛРТ. Из обычного инфраструктурного проекта он превратился в серьезную проблему, которая вредит репутации страны. Уже затрачены огромные средства, привлечены займы, приняты объемные контрактные обязательства перед зарубежными партнерами. Проект изначально был ошибочным, это надо признать. Причем проект с сильным запахом коррупции. Теперь нужно принять оптимальное решение, потому что простой снос означает потерю времени и денег. У нас нет другого выбора, как пригласить отечественных и зарубежных архитекторов и урбанистов, которые определят возможные варианты использования данного проекта. Ауыл шаруашылығына ерекше назар аудару керек. Соңғы жылы елімізде қуаңшылық болды. Былтырға қарағанда жиналған астық көлемі 4 миллион тоннаға кеміді. Бұл шикізатпен және жем шөппен қамтамасыз ету ісіне әсер етті. Болжам бойынша биылда ахуал күрделі болуы мүмкін. Үкімет тұқыммен, жем шөппен, тыңайтқышпен қамтамасыз ету мәселелерін және егін егу науқанын қатаң бақылауда ұстауға тиіс. Субсидияны тұрақты беруге қатысты мәселе жиі көтеріледі. Мен бұған дейін субсидиялау тәсілдерін қайта қарау қажеттігі туралы тапсырма берген болатынмын. Бұл жұмыс қысқа мерзім ішінде атқарылуға тиіс. Біз субсидия алуды жеңілдетуге, оның қолжетімді болуын және ашықтығын қамтамасыз етуге тиіспіз. Жұрда болған заң бұзушылықтардың қайталануына жол бермеу маңызды. Алдағы 3 жылда азық-түлік қауіпсіздігі мәселесін түбегейлі шешу қажет. Бұл үкімет пен әкімдердің алдында тұрған негізгі басымдық екеніне айрықша назар аударамын. Егер нарықта азық-түлік тауарлары мол болмаса, инфляцияны ұстап тұруға ешқандай шара көмектеспейді. Для обеспечения макроэкономической стабильности необходимы дополнительные источники доходов бюджета. На фоне высоких цен на сырье доходы предприятий горнорудного сектора выросли. Мы это знаем. Поручаю правительству проработать вопрос дополнительных поступлений в бюджет. Взамен можно предоставить широкие льготы для разведки и освоения новых месторождений. Я веду речь о крупных горнорудных компаниях и других крупных компаниях. В условиях благоприятной конъюнктуры рынка производители бензина и различные посредники получают дополнительные прибыли. Считаю необходимым изымать часть этой маржи в пользу бюджета посредством акцизов. Правительство должно провести соответствующие расчеты, при этом нельзя допустить роста цен. Значительный потенциал в повышении доходов бюджета кроется в наведении порядка на таможне, особенно на границе с Китаем. Самый настоящий бардак, творящийся там, общеизвестен. Машины не досматриваются, налоги и пошлины не платятся, расхождения в зеркальной статистике с таможенными органами Китая достигают миллиардов долларов. Существуют некие уполномоченные операторы, имеющие статус неприкасаемых. Страна теряет десятки миллиардов тенге в виде налогов. Так дело не пойдет. Я поручаю Генеральной прокуратуре совместно с Минфином, Министерством финансов, Агентством по финансовому мониторингу и другими заинтересованными органами провести комплексную проверку и обеспечить порядок на таможенной границе. Говоря о доходах бюджета, нельзя не отметить и некоторые статьи расходов. Отмечу заработные платы членов правительства и депутатов. Ну и, конечно же, акимов. В конце прошлого года данный вопрос активно обсуждался в обществе, поэтому, в принципе, я считаю, что заработные платы у упомянутой категории государственных служащих вполне достаточны. Поэтому считаю возможным объявить 5-летний мораторий на повышение заработных плат членов правительства, акимов регионов и депутатов. Я понимаю, что это не очень хорошая новость для депутатов Маджлиса, но думаю, что вы эту новость воспримете с пониманием.
Административным госслужащим и бюджетникам заработные платы продолжим поднимать по мере роста возможностей бюджета. Қаржы жүйесінің тұрақтылығы ұлттық экономиканы одан әрі дамытудың кепілі екені белгілі. Экономика өсіп, халықтың табысында алшақтық пайда болғандықтан тұтыну несиелері айтарлықтай артты. Оның мөлшері бизнесті несиелеу көлемінен асып кетті. Халық қазіргі уақытта көп несие алып жатыр. Осыны ескерсек, бұл қаржы нарығын құбылтып, әлеуметтік тұрақсыздық қаупін тудыруы мүмкін. Үкімет жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң жобасын әзірлеуді бастады. Бірақ бұл тығырықтан шығатын жол емес. Ең алдымен, шектен тыс қарыздың көбеюін болдырмау қажет. Сондықтан қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне ұлттық банкпен бірлесіп, пруденциалды реттеу тетіктері арқылы нақты әрі жедел шешім қабылдауды тапсырамын. Устойчивый экономический рост невозможен без обеспечения стабильности на валютном рынке. На фоне произошедших событий режима чрезвычайного положения возникли серьезные риски спекулятивного давления на национальную валюту. Поручаю Национальному банку и Агентству по регулированию и развитию финансового рынка обеспечить стабильность валютного рынка до полного восстановления доверия к тенге со стороны внутренних и внешних участников рынка. С целью повышения благосостояния казахстанцев мы неоднократно поднимали зарплаты и пенсии, но каждый раз сталкиваемся с неконтролируемым ростом цен. На протяжении многих лет высокая инфляция остается ключевой проблемой нашей экономики. Она снижает эффективность экономической и социальной политики. Пришла пора поставить точку в этом вопросе. Стабилизировать цены и инфляционные ожидания населения. Нужна планомерная работа по снижению инфляции. Целевой коридор 3,4% к 2025 году. Правительству совместно с Национальным банком и Палатой Атамекен предстоит разработать комплекс мер по контролю инфляции. Он должен включать в себя меры по снижению импортной зависимости, снижению избыточного посредничества и инструменты денежно-кредитной политики. В Казахстане созданы все условия для привлечения прямых иностранных инвестиций. Мы заинтересованы в том, чтобы благоприятный инвестиционный климат сохранялся. Могу заверить, что государством будут приняты все необходимые меры для восстановления доверия внутренних и иностранных инвесторов. Все обязательства и гарантии государства перед инвесторами будут исполнены в полном объеме. На данном этапе нужна новая концепция инвестиционной политики для повышения привлекательности страны в условиях усиления требований ESG, глобального энергетического и технологического перехода. Отдельно заострю внимание на следующем вопросе. В связи с введением чрезвычайного положения высок риск вывода капитала отдельных финансово-промышленных групп за рубеж, в том числе путем заключения фиктивных сделок. Мы уже зафиксировали движение на счетах отдельных лиц. Поэтому поручаю Национальному банку совместно с агентствами по финансовому мониторингу и регулированию финрынков обеспечить четкое наблюдение, проверку и контроль всех транзакций и лиц, необоснованно, я подчеркиваю, необоснованно выводящих средства из страны. В завершении экономического блока выступления отмечу, сегодня мы назначили нового премьер-министра, поставили ряд конкретных задач. Я поручаю премьер-министру в течение 3 недель подготовить программу действий правительства на 2022 год. Рассмотрим ее на расширенном заседании правительства в начале февраля. Во всем мире началась новая вспышка коронавируса. В Казахстане наблюдается резкий рост заболеваемости. Фиксируется более 2000 новых случаев в сутки. За весь период пандемии число заражений составило более 1 миллиона человек. Поэтому важно не расслабляться и продолжить борьбу с коронавирусом. Это также должно быть ключевой задачей нового правительства. Теперь о межрегиональных диспропорциях.
Общеизвестно, что регионы Казахстана развиваются неравномерно. Диспропорции создают предпосылки для социального дискомфорта, роста миграционных настроений. Последние события показали острую проблему с занятостью в западных и южных регионах. Там высокорождаемость, а экономика не поспевает с созданием рабочих мест. Поэтому системная индустриализация, содействие малому и среднему бизнесу, развитие сектора услуг в этих областях является не региональным, а национальным приоритетом. Нельзя забывать о культурной, образовательной составляющей развития. Образованные граждане, более конкурентные в масштабах страны, имеют больше шансов на успех и достойную жизнь. Поручаю правительству разработать для данных регионов отдельные направления в рамках программ АУЛ, ЕЛ, БСГ, дорожные карты бизнеса и других. Далее, не секрет, что зачастую уровень поддержки региона зависит от веса конкретного акима, а не от реальных потребностей жителей. Это ведет к диспропорциям в развитии и недовольству граждан. Многие из них, особенно жители сырьевых регионов, считают, что их области заслуживают большего внимания при распределении бюджетных ресурсов. Данные области, являясь донорами бюджета, отстают по многим параметрам социально-экономического развития. Поэтому подходы нужно постепенно менять. Назрела основательная реформа межбюджетных отношений. Я поручаю правительству подготовить пакет законодательных изменений. Комплексного реформирования требует система государственного управления. Необходимо признать невысокий кадровый потенциал, формализм, коррупцию, большую текучесть кадров. Поэтому сохраняется низкий уровень доверия общества к институтам государственной власти. Следует усовершенствовать систему отбора кадров на государственную службу, убрать излишние препоны и барьеры для поступления. Реальным принципом приема и продвижения по службе должен стать принцип меритократии. Государственная служба должна быть открытой любому казахстанцу. Следует также упростить порядок выхода из государственной службы. Именно выхода из государственной службы. Некоторые безинициативные чиновники могут просиживать штаны годами в своих кабинетах. Они не дают расти молодым и перспективным ребятам, снижают эффективность госаппарата. С такими чиновниками надо легко прощаться. Хотя, что касается государственного аппарата, институциональная память чиновников имеет очень большое значение. Нельзя просто так чохом увольнять всех чиновников, заменяя их на молодых. Здесь должен быть абсолютно разумный подход. Если человек справляется в свои 60 лет с работой, обладает, так сказать, институциональной памятью, очень полезен для государственной службы, его ни в коем случае увольнять нельзя. То есть здесь должен присутствовать разумный дифференцированный подход. Поручаю правительству и агентству по делам госслужбы разработать и внедрить соответствующие механизмы. Но инициирован проект «Президентский молодежный кадровый резерв». Это социальный лифт для перспективной молодежи и в то же время механизм формирования нового мышления, внедрения новых подходов в работе госаппарата. Эта практика будет продолжена. В соответствии с моим поручением, в прошлом году численность государственного аппарата была сокращена на 15%. Госаппарат является двигателем и исполнителем реформ, оказывает гражданам важные государственные услуги, обеспечивает реализацию концепции слышащего государства. Без государственного аппарата само государство не может успешно существовать. На текущем этапе численность государственных служащих следует признать оптимальной. После всех организационных решений, связанных с назначением нового правительства, эту численность, я считаю, можно зафиксировать на среднесрочный период. А затем посмотрим. Если мы постепенно будем избавляться от государственных функций, передавать их в конкурентную среду, следовательно, и численность государственного аппарата будет постепенно сокращаться. Необходимо констатировать, что в целом эффективность диалога чиновников с гражданами по-прежнему низка. Руководители госорганов не умеют, а порой боятся общаться с народом. Члены правительства должны регулярно выезжать в регионы,
а акимы регионов обязаны проводить постоянные встречи с жителями каждого населенного пункта. Еще одна проблема – это тотальная бюрократия. Она справедливо формирует у граждан представление о госаппарате как медлительной равнодушной машине. Бюрократия – одна из главных причин некачественной реализации реформ. От этой болезни предстоит излечиться всем нам. Приоритетом должно стать содержание, а не форма. Отчет ради отчета и контроль ради контроля должны уйти в прошлое. Конечный результат важнее процесса. Все процессы, неоправданно усложняющие и замедляющие реальные решения, должны быть ликвидированы. Сегодня госорганы ориентированы не на содержательную реализацию поручения, а на его бюрократическое исполнение. Готовятся документы, в принципе образцовые по форме, но выхолощенные по содержанию. Несмотря на интеграцию ключевых информационных систем, госорганы по-прежнему плодят макулатуру и бессмысленную переписку. Данные информационных систем государственных органов следует признать официальными, не требующими бумажного переподтверждения. В противном случае зачем мы вводим цифровизацию? Цифровизация ведь это не модная игрушка, она должна практически функционировать, быть полезной с точки зрения исполнения функций государственного аппарата. Большинство совещаний нужно проводить в онлайн-формате. Эти и другие меры по кардинальной дебюрократизации госаппарата будут отражены в отдельном указе. В функционале Агентства по стратегическому планированию и реформам и Агентства по делам государственной службы следует предусмотреть конкретные функции мониторинга и реализации мер по дебюрократизации и повышению эффективности государственного аппарата. Благополучие граждан и их социальное самочувствие должны быть главными и всегда находиться в фокусе внимания государства. Пора завершать игру с цифрами и переходить к реальным делам. Зачастую госорганы любят маскировать ситуацию терминами вроде продуктивных самозанятых, неформальной занятости и так далее. В результате многие люди остаются один на один с безработицей и социальной незащищенностью. Это требует качественного обновления социально-трудовой сферы. В этих целях следует принять комплекс следующих мер. Разработать программу повышения доходов населения. Работа должна быть точной и адресной. На каждом управленческом уровне следует установить конкретные показатели снижения бедности. Предстоит выявить реальное количество граждан, нуждающихся в трудоустройстве. Поручаю правительству совместно с Атами Кен в двухмесячный срок принять программу по повышению доходов населения. Правительству следует обеспечить своевременное принятие социального кодекса. В рамках данного документа мы должны адаптировать социальную политику под новые реалии с учетом вызовов пандемии и накопившихся проблем. Социальный кодекс должен стать ключевым элементом нового общественного договора. Особое внимание следует уделить снижению безработицы, особенно молодежной. Выпускники вузов, колледжей, особенно молодежь без образования, не всегда имеют возможность трудоустроиться на постоянные рабочие места. Это мы хорошо знаем. Выживают, перебиваясь случайными заработками. Некоторые в поисках дохода могут переступить закон. Поручаю правительству рассмотреть возможность увеличения продолжительности участия и размера оплаты труда по проектам «Молодежная практика» и «Первое рабочее место». Важно создавать условия для реализации деловых инициатив молодежи и уязвимых категорий населения. Правительству поручается проработать возможность увеличения соответствующего гранта в 2 раза, до 400 месячного расчетного показателя. Следующий вопрос. Безусловным приоритетом является повышение доступа к качественному образованию. Это важнейший фактор развития всего общества. Как бы мы ни обеспечивали школы материально, без хороших учителей поднять качество образования невозможно. Улы Ахмет Байтурсунұлы айтқандай, мұғалім мектептің жүрегі. Поэтому я поручаю разработать специальную программу привлечения лучших педагогов с соответствующим пакетом мер поддержки для регионов, где есть дефицит учителей. Злободневным остается вопрос доступности высшего образования. Особое внимание следует уделить выделению целевых грантов
для молодежи из густонаселенных регионов страны. Для построения новой экономики важно повышение конкурентоспособности вузов. Недавно в Казахстане начали открываться филиалы ведущих зарубежных вузов. В скором времени планируется открытие филиалов передовых технических вузов России. Считаю необходимым к 2025 году открыть в нашей стране не менее 5 филиалов авторитетных зарубежных университетов. При этом 2 филиала вузов с техническим уклоном, повторяю, с техническим уклоном, необходимо открыть на западе страны. В целом, нам всем нужно изменить взгляд на образование. Пора увлечения гуманитарными специальностями прошла. Приоритет нужно отдать техническим профессиям. Предстоит взрастить новое поколение инженеров, промышленников. Далее, важнейшим вопросом остается социальная справедливость. Казахстан по Конституции социальное государство. Государством делается немало. Более 50% расходов республиканского бюджета – это расходы социального характера. Но этого недостаточно. У нас есть национальный фонд. Это финансовая опора страны. Сегодня же я поручаю создать общественный социальный фонд «Казахстан халқына». Он будет заниматься решением реальных проблем в сфере здравоохранения, образования, социальной поддержки. Например, помощью детям с редкими заболеваниями. Ведь для большинства семей расходы на лечение попросту неподъемны. Будем строить спортивные объекты для детей в городах, районах, поселках, селах. Окажем содействие способным детям. Поддержим культуру. Поможем Алма-Ате оправиться от страшной трагедии. Из средств этого фонда мы поддержим семьи погибших полицейских и военнослужащих. И это лишь отдельные примеры. Подчеркну, это не фонд президента или правительства или какого-либо другого государственного органа. Это фонд всех казахстанцев. Это народный фонд. Он не будет функционировать при администрации или правительстве. Будет создан авторитетный наблюдательный совет. Назначен честный и ответственный руководитель. Обеспечим полную прозрачность его деятельности, подотчетность и подконтрольность именно обществу. Планы, бюджет, проекты будут публиковаться на сайте. Вся информация будет открытой. Финансирование фонда будет осуществляться из частных и государственных источников. Планируется привлечь помощь международных благотворительных организаций. В данный фонд будут направлены обязательные отчисления оператора лотерейной деятельности, Центра учета ставок и других монополистов. Конечно, мы ожидаем значительные регулярные отчисления, я подчеркиваю, регулярные отчисления в фонд со стороны крупного бизнеса. Благодаря первому президенту Елбасы в стране появилась группа очень прибыльных компаний и прослойка людей, богатых даже по международным меркам. Считаю, что пришло время отдать должное народу Казахстана и помогать ему на системной и регулярной основе. Поэтому правительству предстоит определить круг компаний и согласовать с ними размер ежегодных взносов в фонд. Кроме того, ожидаю активного участия и от тех лиц, которые, фактически обладая огромными средствами, находятся в тени. Уверен, фонд может стать еще одним инструментом консолидации общества, укрепит в гражданах чувство социальной справедливости. Прошедшие события обнажили острые проблемы, существующие в нашем обществе. Нападения на наши города, родных и близких показали, насколько хрупкими оказались главные ценности нашего государства – мир и стабильность. Мы должны четко понимать, что государство и граждане – это единое целое. Эти понятия неделимые, особенно когда речь идет о безопасности страны. Баса назар аударуды қажет ететін тағы бір мәселе бар. Көптеген жас азаматымыз қарулы күштер қатарында әскери борышын өтеуден қашады. Әскери билетке ие болу жастардың мақтанышын тудырмайды, және отанға қызмет етудің белгісі саналмайтын болды.
армия қатарында қызмет ету, құқық қорғау саласында жұмыс істеу айрықша миссия. Бұл отан үшін жанын салуға бел болған азаматтардың саналы таңдауы. Жастарымызды әскери борышын өтеуге қалай ынталандыруға болатынын біз бүкіл қоғам болып ойластыруымыз керек. Біз мықты халықпыз. Төл тарихымызда талай жаугершілік заманды, ашаршылықты және басқа да алапат қиындықты бастан өткердік. Соңғы күндердегі қайғылы оқиғалар біз үшін тағы бір сынақ болды. Оны еңсеріп, бұрынғыдан да мықты боламыз. В целом назрела необходимость трансформации взаимоотношений между государством и обществом. Нужен новый формат общественного договора. Казахстан продолжит курс политической модернизации. Это моя принципиальная позиция. В политической сфере сделано немало. Мною было выдвинуто 4 пакета политических реформ, в рамках реализации которых принято более 10 законов. И в этом плане я благодарен депутатам Маджлиса, как, впрочем, и депутатам Сената, за очень оперативную и качественную работу. Заработало новое, по сути, законодательство о митингах. Снижен регистрационный барьер для создания партий и порог их прохождения в парламент. Расширено представительство женщин и молодежи в Маджлисе и маслихатах. Введен институт парламентской оппозиции. В избирательных бюллетенях появилась графа «против всех». Впервые в истории страны состоялись прямые выборы сельских акимов. Серьезные сдвиги произошли в сфере защиты прав человека. В частности, были декриминализированы и гуманизированы статьи 130 и 174 Уголовного кодекса. Наша страна присоединилась ко второму факультативному протоколу к Международному пакту о гражданских и политических правах. Подписан указ о дальнейших мерах Республики Казахстан в области прав человека, направленный на комплексную модернизацию правозащитной сферы. Начал системно укрепляться институт уполномоченного по правам человека. Полностью отменена смертная казнь. В своем очередном послании в сентябре я представлю новый пакет политических реформ, который будет подготовлен на основе широкого и конструктивного диалога с гражданским обществом и экспертами. Государство также должно обеспечить полноценное и качественное выполнение своих базовых функций. Государство должно гарантировать соблюдение законности и правопорядка, защиту прав собственности и безопасности граждан, обеспечивать социальные блага и качественные государственные услуги. В свою очередь, бизнес и граждане ответственны за соблюдение законодательства и норм общественного поведения, справедливую уплату налогов и прозрачность в трудовых отношениях. В этой связи следует сформировать программу последовательных преобразований. Поручаю правительству совместно с ответственным и экспертным сообществом и гражданским обществом подготовить пакет соответствующих предложений. Он будет рассмотрен на одном из заседаний Национального совета общественного доверия. Уважаемые соотечественники, уважаемые депутаты, во время недавних трагических событий абсолютное большинство наших сограждан проявили патриотизм, единство в борьбе с экстремизмом. Считаю, что сплоченность народа, искренняя вера в идею суверенного развития и независимости Казахстана является мощным фундаментом для консолидации общества и прогресса нашей страны. Вместе мы преодолеем все трудности. Вместе мы построим новый Казахстан. Қадірлі отандастар, қиын күндер артта қалды. Осы сәтте ел тағдыры үшін ұйыса білген бүкіл халқыма шынайы ризашылығымды білдіремін. Бәріміз бұл оқиғадан сабақ алуымыз керек. Ең бастысы, береке бірлікті, тыныштық пен тұрақтылықты сақтауымыз қажет. Енді Қазақстанда дамудың жаңа кезеңі басталады. Бұл шынайы жаңару кезеңі болады. Егемен елімізді бірге өркендетейік. Халқымыз үшін тәуелсіздік бәрінен қымбат. Жаңа Қазақстанды бірге құрайық. Баршаңызға рахмет. Рахмет, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, құрметті депутаттар, құрметті әріптестер. Сонымен бүгінгі күн тәртібіндегі мәселені
қарап болдық. Басқа сұрақтарыңыз жоқ болса, онда мәжілістің жалпы отырысын жабық деп жариялаймын. Рахмет, сау болыңыздар.